Шығыс Қазақстан облысындағы Зайсан қаласы жаңа мектеп-интернатқа зәру. Жергілікті билік өкілдерінің бұл мәселені көтеріп келе жатқанына бірнеше жыл болған. Бірақ түйткіл әлі күнге дейін шешімін таппай тұр. Сондықтан қаладағы жалғыз мектеп-интернаттың оқушылары лицей шәкірттерімен парта бөлісіп, бұрынғы автобус паркінің ғимаратын жатақхана етуге мәжбүр. Берік Көшербаев толықтырады. Зайсан қаласында 6 орта мектеп бар, бірақ олардың кейбіреуінің мектеп деген аты бар да заты жоқ. Мысалы, Мұрат Дәуленов атындағы орта мектеп 2 ғимаратта орналасқан. Оның бірі ескі балабақша болса, екіншісі бұрынғы совхоз кеңсесінің үйі. Перегородка дейміз ғой, соларды алып тастап, өзімізше қолдан сыныптар жасап отырмыз. Өздеріңіз көрдіңіздер, коридорлар тар, класстар тар. Енді жалпы баланың денсаулығына да, оқу процесіне де бұл үлкен кедергі болып тұр. Зайсандағы интернаттың да жеке ғимараты жоқ. Қазіргі таңда кәсіптік лицейдің 10 кабинетін жалға алып отыр. Арнайы салынған жатақхана жоқ. Жатақхана Зайсан қаласының Заречный мөлтек ауданындағы бұрынғы автобусный парктің конторы бейімделіп қайта салынған. Сонда уақытша тұрақтап жатырмыз. Алдағы жылы бұл интернаттың ашылғанына 50 жыл толмақ. Осы уақытқа дейін стандартқа сай ғимараты жоқ. Әркімнің кеңсесін жалдап жүргендеріне биыл 12 жыл болады. Енді осы мәселенің бәрін түйінін шешетін бұл енді экономикалық өзінің дәлелін тапқан Зайсан қаласында 600 орындық мектеп, 300 орындық интернаттың осы дәлелденіп, жобалық құжат сметасы жасалып, экспертизадан өтіп, 2008 жылдан бері бұл проект жұмысқа аспай тұр. Жаңа мектеп-интернат ауадай қажет деп жергілікті билік жоғарыға жыл сайын хат жазады. Олардан келесі жылдың бюджетіне енгізіп қойдық деген жауап қана келген. Қағаз уәде қағаз жүзінде қалып қоймаса болған дейді зайсандықтар. Шығыс Қазақстаннан Берік Көшербаев, Ермек Иманғазы, Қазақстан ұлттық арнасы.